бағдарлама демеушісі Промебель компаниясы. Сіз үшін жайлы жиһаз. Армысыздар, құрметті телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасында таңғы ақпаратты сазды Арайлы таң бағдарламасы. Доброе утро, уважаемые телезрители! С вами программа «Арайлы Тан». Сегодня будем говорить о праздниках. Вас ожидает также традиционный гороскоп, советы астрологов. Ну и, конечно, будем говорить о невероятных фактах. Не переключайтесь, мы начинаем! Құрметті көрермендер, бағдарламамызды бастаймыз. Біздің күнтізбемізде әртүрлі мамандықтарға, атақты адамдарға, тіпті халыққа арналған атаулы күндер бар. Және де сол ең қызықты атаулы күндер туралы біздің келесі айдарымыздан тамашалайсыздар. Да, на самом деле на сегодняшний день очень много праздников в календаре. В каких-то странах их отмечают очень широко, где-то чуть поскромнее. И вот один из самых необычных праздников – это День светофора, который отмечается сегодня. Ендеше халықаралық статустағы мереке бұл бағдаршам екен. Білмесеңіз, біле жүріңіздер ағайын. Келесі біздің айдарымыз осы бағдаршам күні туралы. Бүгін халықаралық бағдаршам күні. Бағдаршамдар күні 1914 жылдың 5 тамызынан бастап атап өтіледі. Алғашқы бағдаршам тектес құрылғы 1868 жылы 10 желтоқсанда Лондондағы Британ парламенті ғимаратының алдына орнатылған екен. Оны ойлап тапқан өнертапқыш Джон Найт атты азамат еді. Үш түсті электрик бағдаршам 1918 жылы Нью-Йоркте, 1930 жылы Мәскеуде орнатылған. Бағдаршам белгі санына қарай бір емес 5 секциялы болады. Оның автоматты түрде немесе қолмен қосылатын түрлері бар. Алайда дүние жүзі бойынша көлік қозғалысын реттейтін алғашқы бағдаршам Ақыштың Огайо штатында 5 тамызда орнатылған еді. Қазіргі таңда елімізде дыбысты бағдаршамдар да жұмыс істеп тұр. Олар зағип жандар үшін өте қолайлы, өйткені арнайы дыбыс жаяу жүргінші жолын аңдауға мүмкіндік береді. Олар ыңғайлы әрі қауіпсіз. Бағдаршамның шығу тарихы жөнінде қысқаша мәлімет осындай: жолда жүргенде абай болыңыз. Құрметті көрермендер, күнделікті өмірде сіз біздің қаламыздағы әдемі кесіліп тазаланып тұрған ағаштарды байқап жүрген шығарсыздар. Несомненно, это все, конечно, очень красиво, но вот у меня появился вопрос, откуда взялась такая мода подстригать кусты и деревья? Об этом расскажем в следующем сюжете, но а перед этим хотелось бы напомнить, что спонсором нашей программы является кухня от компании «Эвита». «Эвита» бұл сіздің арманыңыздағы ас үй. Несомненно, каждый хоть раз да видел, как садовник с большими ножницами подстригал в нашем городе кусты или деревья. Мы все замечали их работу – аккуратные, ровные очертания живой изгороди, что, несомненно, облагораживает вид улицы. Но откуда это взялось? Почему одни зеленые растения подстригают, другие же нет? В первую очередь, что же такое живая изгородь? Она представляющая собой посадку растений, служащего для ограждения, защиты и обрамления, обозначения границы той или иной территории. История возникновения живых изгородей уходит своими корнями в древние времена. В Древнем Египте придерживались прямых линий и очень часто использовали живые изгороди однорядные и многорядные. Со временем римским завоевателей изгороди стали использовать и в Англии. Здесь они использовались в качестве ограждения частных владений. Так это и пошло от богатых и влиятельных домов и их территорий. Живая изгородь ушла в народ. Один из национальных свадебных обычаев у казахов – это тойбастар. Хотя, конечно, на свадьбах тойбастар подается в конце мероприятия, но если перевести дословно, то тойбастар переводится как, ну, вроде начало свадьбы. Я рас менде дәл солай, Олег. Қазіргі таңда тойбастар бұл әрбір қазақтың шаңырағында тойланып жатқан тойдың міндетті түрде бір бөлігінде айналған секілді. Алайда бәлкім осыдан бірнеше жылдар бұрын тойбастар енді ғана шығып жатқан уақытта бұл бір тойларда кездесек, екінші бір тойларда кездеспеген еді. Ендеше, құрметті көрермендер, біздің халқымыздың тойланатын тойларында қойылатын тойбастары туралы біздің келесі айдарымыздан тамашалайсыздар.
Тойда таратылатын тойбастар кез келген қонаққа да осындай қуаныш шығысты болсын деген ниетпен беріледі. Олар сіздің қуанышыңызбен бөлісуге келіп отырған соң, оларға да қуанышты күннен бір естелік, бір белгі бергеніңіз үшін. Той соңында келесі тойдың бастауы ретінде тойбастар таратылады. Әр дастарханға себетке, не киіз үйге болмаса ұлттық оюлармен безендірілген қапшықтарға салынып беріледі. Ішіне кішкентай киіз үй, қамшы, орамал, шай, қорапшадағы кәмпит, тақия, сырға, сақина секілді заттар сый ретінде салынады. Дастархан басында қонақтар көңілдеріне ұнаған не көзіне түскен сыйды іліп алады. Бүгінде тойбастар тойда берілетін кішкентай сыйлық қана емес, нағыз табыстың көзі. Креативті, бизнестің қыр-сырын меңгерген, тың идеяларға толы жандар үшін ақша табудың бір түрі. Уақыт тапшы заманда тойбастар алу үшін базар аралауға уақыты болмай жататындар тапсырысты әлеуметтік желілерден тапсырыспен береді. Ғаламторда тойбастарға арналған сайттар да, парақшалар да жетерлік. Бір-бірінен асып түседі. Ең бастысы бас ауыртпай қалтаң көтеретін бағаға өзіңе ұнаған тойбастарды таңдауға мүмкіндік бар. Құдалық, қыз ұзату, үйлену тойы, бесік той, қырқынан шығу, тұсау кесу, кез келген той түріне берілетін тойбастар бүгінде біреу үшін бабадан қалған салт болса, ал кей адам үшін ысырапшылдықтың нақ өзі іспетті. Құрметті көрермендер, егер де сіз күнделікті өмірде өте бір қатты шаршаңға күйге түсіп, өзіңізді бір мазасыз күйде сезінсеңіз, көңіліңізді түсірмей қойыңыз. Өйткені алда сізді әлі де талай жақсы күндер күтіп тұр. Если у вас нету ни минуты свободного времени, вы постоянно куда-то спешите, сбиваетесь с ног, то это время обязательно нужно найти, и тогда ваше внутреннее состояние скажет вам спасибо. Ну а прямо сейчас наш традиционный гороскоп. Я, құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Бүгінгі күнге арналған, өздеріңізге арналған жұлдыз жорамалы дәл қазір біздің арнамызда. Овен. Звезды могут подтолкнуть Овнов к авантюрам, непродуманным поступкам, неоправданному риску. Не рассчитывайте на выигрыш в казино, который позволил вам купить квартиру или машину. Самое время заняться домашними хлопотами, ремонтом, началом строительства. Телец. Сегодня тельцы могут завязать перспективы и долгосрочные знакомства, а также добиться не менее долгосрочных заказов. Направьте все усилия на то, чтобы добиться желаемого. Близнецы. Нервозность и эмоциональность сделают некомфортными ваше пребывание на работе, а в одиночестве близнецов могут одолевать мрачные мысли. Подписание документа вряд ли состоится или пройдет не на ваших условиях. Не планируйте поездок и мероприятий. Займитесь обычными хлопотами, дабы обрести недостающее чувство гармонии и равновесия. Рак. Этот день может ознаменоваться неприятными контактами с органами защиты правопорядка, вероятно, ошибки в оформлении документов или их потеря. Обратите внимание на законность предпринимаемых вами действий. Не пытайтесь быть умнее всех, потому что в результате ваша самонадеянность обернется против вас. Лев. В этот день у вас может войти в привычку плотно поесть, особенно перед сном. Возможно, для вас будет неприятным предупреждение то, что привычка есть перед сном вредна для здоровья. Дева. Не исключены трения с руководством, с представителями государственных структур. От вас потребуется выдержка и способность идти на компромиссы. Весы. Положение планет не способствует быстрому и эффективному выполнению намеченных планов. Это плохая пора для начала любого дела – поездки, смены места жительства. Скорпион. Звезды не благоприятствуют началу новых дел. Они наверняка закончатся ничем, однако могут произойти события, которые явятся результатом приложенных ранее усилий и поставят точку в каком-либо деле. Не принимайте ответственных решений в бизнесе и профессиональных делах. Стрелец. Вероятен конфликт финансовых интересов. Близкие люди окажут существенную поддержку. Вам лучше обсудить все сложные финансовые вопросы, нежели отмалчиваться. Козерог. Вас ожидает успех в делах недвижимости, торговой и посреднической деятельности, а в сфере информации – интересные публикации. Беритесь за дело. Научные труды и статьи могут стать началом важного этапа в вашей жизни. Водолей. Вторая половина дня будет для вас очень неприятной, полной опасных неожиданных ситуаций, агрессивности, столкновения с криминалом. Сегодня старайтесь ничего крупного не приобретать. День не располагает, как и вложению денег. Начинать какие-либо серьезные дела не рекомендуется, так как они заранее обречены на провал.
Рыбы. День символизирует сомнение, неуверенность в себе и в своем будущем. На самом деле вам хочется ответить «нет», но вы не знаете, как сделать, чтобы из этого получилось что-то стоящее. Злясь на собственную нерешительность, вы загоняете себя в строгие рамки. Только интересы семьи и никакой личной жизни. Не стоит этого делать. Қазіргі таңда атадан балаға мұра ғып қалатын жиһаздардың саны кемде-кем. Өйткені біз күнделікті өмірде көзімізге үйреншікті болып қалған диванымызды жаңасына ауыстырғымыз келіп тұрады. Мебель сегодня стала очень доступной и разнообразной, но не стоит, уважаемые телезрители, покупать, торопиться, покупать самую дешевую мебель, ведь это может сказаться на вашем здоровье. Сегодня найти квартиру или дом, в котором бы вся мебель была изготовлена из натурального дерева, крайне сложно. А все потому, что купить ее могут только люди с большим достатком. В качестве альтернативы интерьер обычно заполняет мебелью из ДСП, более дешевой и доступной. Вот именно такая мебель и является вредной. А если быть точнее, то проблема скрывается в ее фанере и деревянной обшивке. Чтобы склеить отдельные детали мебели из ДСП, используют формальдегидные смолы. Формальдегид во время эксплуатации мебели начинает выделяться и таким образом оказывает воздействие на человеческий организм. Бытует мнение, что вредной может быть только недавно купленная мебель. Отчасти это так, но это не значит, что спустя пару месяцев она перестанет выделять формальдегид. Вы по-прежнему будете дышать им. Единственное, что концентрация его несколько понизится. Вредная мебель, особенно если изготавливалась она некачественными производителями, которые экономят на всем, чем только можно, может нарушить самочувствие всех членов семьи. Сам по себе формальдегид – достаточно мощное вещество, которое раздражает глаза, кожу и верхние дыхательные пути. Длительное его вдыхание может спровоцировать развитие рака, астмы, депрессии, привести к головным болям и бессоннице. Если вы действительно начали замечать непонятную смену настроения или ухудшение в своем самочувствии, это уже во многом указывает на то, что виновницей всех бед является вредная мебель. Конечно, найти такую мебель, которая была бы полностью безопасной, практически невозможно. И тем не менее, если у вас есть возможность, то не раздумывая покупайте мебель из натуральных материалов. Все же, как ни крути, а концентрация вредных веществ в ней более или менее приближена к норме. Берегите себя, дорогие телезрители, и будьте здоровы! Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямыздың таңғы қонағы модель ару қызымыз Хайрулаева Гүлназ. Гүлназ, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз. Здравствуйте, Гүлназ. Расскажите, пожалуйста, как ваше утреннее настроение? Бәрі керемет, тамаша. Жақсы, ендеше өзіңіз туралы ақпарат беріп өтсеңіз. Менің есімім Хайрулаева Гүлназ Медетқызы. Мен Құрманғазы атындағы Асас колледжінің режиссер бөлімінің екінші курс студенті, және де шығармашылық орталықтың, яғни Абылай Райымбектің шығармашылық орталығының 7-ші сезонының жеңімпазымын. Жақсы, керемет. Расскажите нам, пожалуйста, вот с чего все началось, как вы стали моделью? Это с детства у вас или как? Негізінен, бұл проектіге мені ең алғаш рет менің өзімнің наставницам шақырған болатын, және де өзімнің қызығушылығым арқылы өзімді жаңа қырынан байқап көргім келді. Сол себепті модельдік жолға осылай келдім. Шақырту бойынша. Яғни бұл сіздің бала кезіңіздегі арман емес, е? Иә, мен негізі кішкентай кезімнен актриса болуды армандадым. Және де кейінірек өзімді жан-жақты сынап көргім келді. Сол себепті осы модельдің жолын да осылай таңдап көрдім. Дегенмен актриса да, модель қыз да бір бағытта, е? Иә. Жақсы, керемет. Жалпы осы сіз жоба деп айттыңыз, е? Шығармашылық орталық деп сол туралы ақпарат беріп өтсеңіз. Бұл Абылай Райымбек деген адамның ашқан шығармашылық орталығы. Бізде бұл Қазақстанда ашылған номері бірінші шығармашылық орталық десек те болады. Себебі бұл біздің шығармашылық орталықта ешқандай параметрлерге, мысалы бойға, ештеңгеге біз қарамаймыз. Ал егер де басқа модельдік агенттіктерге қарағанда, бізде олар мысалы бойыңа немесе тағы басқа параметрлерге қараса, бізде ондай шектеу жоқ. Біздер әрбір адамға модель болуға өзінің жолын ашып беруге көмектесеміз. Яғни сізде жас аралықтары қандай?
Бізде негізінен 12 жастан бастап, жас саны шектеусіз кете береді. Мысалға, сіздің осы жобада бір сезонның жеңімпазы болған адамға қандай шығармашылық өмірде, қандай жетістіктер күтіп тұр алды? Осы жеңгеннен кейін мені әртүрлі жерлерге қонақ ретінде шақырып, көптеген показдарға шығып, немесе съемкаларға, интервьюларға шақырған кездері болды. Жақсы. А что значит мисс седьмого сезона 2019? Бізде негізі әр сезон сайын өзінің бір жеңімпазы бізде тағайындалады. Яғни осы сезонның қалай айтсақ болады, ең жақсы жұмыс істеген, өзінің модельдерінде жақсы көрсеткен, осы проектте жарыс ретінде ұйымдастырылғандықтан осы жарыстың арасынан ең үздік адам деуге болады. Это конкурс, да, правильно? Да, как конкурс. Да, как он проходил, вот конкуренция какая там у вас была, сложно было? Мен үшін ондай қиын болған жоқ, себебі мен басынан өзімді жақсы көрсеттім деп ойлаймын. Бізде негізі ең басында кастинг болады. Кастингтен кейін өзіміздің группадағы съемкаларымыз және де одан кейін финалға деген показ болады. Сол дайындықтарда, съемкаларда мен өзімді жақсы көрсеттім деп ойлаймын. Және де соның нәтижесі осы. Мен жеңімпаз болып отырмын. Жақсы, ендеше осы шығармашылық топқа қатысамын деушілер, қыз балалар, бойжеткендер, бұл ақылы түрде ме? Немесе қандай? Олар ақы түрлі арқылы осы модель бола ала ма? Кастингтен өткен жағдайда бізде группаға өзінің бір сомасы болады. Соны төлейді, яғни біздер жай ғана ол қатысу ретінде болады, яғни орын алып қояды әрбір адам. Және де біздер оған өзінің сыйлық ретінде, оған тегін жаңағы съемкаларын жасап береміз. Яғни бізде әртүрлі съемкалар болады. Мысалы, образға байланысты, модель ретінде қалай позировать ету керек, соның барлығын үйрету барысында осының барлық жағынан қамтамасыз етеміз. Яғни ол кісіге бұрын алмаған нәрсесін бәрін бір күнде біз үйретіп береміз. Яғни басқа модель агенттіктер де олар 6 ай оқып үйренсе, біздер бір күннің ішінде барлығын практика ретінде ол кісіге үйретіп береміз. Гульнас, скажите, пожалуйста, у вас какие-то еще конкурсы были в вашей жизни, какие-то модельные показы? Иә, осы жеңімпаз болғаннан кейін мен әртүрлі показдарға шақырды. Мысалы, палетаға шақырды мені, сонда шубыны біздер көрсеткен болатынбыз, және де караоке барларға, тағы басқа жерлерге, мысалы, тағы да алдағы уақытта мені шақыртып жатыр, сондай показдар алдағы уақытта бар. Жақсы, керемет. Ендеше сіз қазіргі таңда басқа мамандық бойынша білім алып жатырсыз, иә? Сол мамандық бойынша жұмыс жасаймын деген жоспарыңыз бар ма? Актриса болғандықтан, яғни өнер жолы барлығы бірде ойлаймын. Актриса болғандықтан ол тек қана бір затпен шектелмеу керек. Әртүрлі қырынан өзін көрсету керек деп ойлаймын. Сол себепті мен өзімнің жаңа бір қырымды ашайын деп осы модельдік жолды таңдаған болатынмын. Мен де осы тек бір қырымен емес, жан-жақты қырларымен шектелмей ары қарай жұмыс жасау үстіндемін. Гульнас, а у вас есть хобби? Чем вы занимаетесь в свободное время? Мен бос уақытымда кітап оқимын, билеймін, және де қандай өзімнің әуестігім бар, сол нәрсені іздеуге тырысам. Яғни тек қана бір нәрсеме шектелім келмейді, мен әртүрлі жан жақты болғым келеді. Ну, то есть по максимуму, да, используйте свободное время, чтобы ничего не упустить. Жақсы. Ендеше сіз осы 7-ші сезонда жеңіп шықтым дедіңіз. Сіз, яғни, қазіргі таңда сол шығармашылық топта оқытушы ретінде жұмыс жасап жатсыз, иә? Солай ма? Жаңадан келген балаларға, яғни бойжеткендерге барлығын үйретудесіз, иә? Иә. Жақсы, керемет. Осы үйрету барысында сізге бір қиындықтар туа ма? Мысалға, әрбір адам өзінің мінезі бар, өзінің қабылдау ойлауы әртүрлі. Соларға білім беру барысында қиындықтар туа ма? Жоқ, мен өзім бұрыннан осылай айналысып жүргендіктен оқытушы ретінде маған ондай қиындық туылған емес. Яғни айтатын болсақ, әрбір адам келгенде сен жұмыс жасап жатырғандықтан әрбір адамды жан-жақ қырынан түсіне білу керексің. Мысалы, бір кісі жай болады, сол кісіні ашу барысында жұмыс істейсің, бір кісі ашылған кейі болады, оған одан әрі көмектесуге тырысасың. Сол сияқты адамдармен мен бұрыннан араласқандықтан әркімнің қандай екенін біліп, соларға көмектесуге тырысамын. Және бұндай уақытта менде қиыншылықтар тумайды. Жақсы. Ендеше сіздің осы бізді
көрермендеріңізге таңғы тілегіңіз. Сіздерге бүгінгі күндеріңіз сәтті өтуіне тілектеспін. Ешқашан мұңаймай, өмірді жан-жақтан тани біліңіздер. Және де өздеріңіздің ашылуына тілек тілеймін. Жақсы күніңіз, уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге де қана толағай табыстар тілейміз. Рахмет көп-көп. Глава нашего государства Касым Жомарт Токаев подписал указ о праздновании 175-летия великого выдающегося поэта Абая Кунанбаева. Я халқымыздың бір туар ақынның 175 жылдығын тойлауға әзірлік басталып кеткені баршамызға мәлім. Тіпті әлеуметтік желілерде елбасымыз бастаған осы Абай өлеңдерін оқудан эстафета да басталып кеткен болатын. Ендеше құрметті көрермендер, біздің қаламыздың тұрғындары қаншалықты осы бір туар Абай атамыздың өлеңдерін жатқа біледі екен, келесі біздің айдарымыздан тамашалайсыздар. Жазғы тірі қалмайды қыстың сізі, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жан жануар адамзат анталаса, атанадай елжірер күннің көзі. Жаздығын шілде болғанда, көкірай шалғын байшешек, ұзары өсіп толғанда. Жаз көңіл жарқылдаған бұл бір шағым, жаныма дарытпаймын дүние шаңын, әніммен қарсы аламын әрбір күнді жайғанда ерке нәзік жар құшағын, жаз көңіл жігіт болдық той бастаған. Наш холоден ум наподобие льда, горячее сердце согреет всегда. Не так давно на одном из швейцарских озер прошло удивительно красивое мероприятие. Это фестиваль, зрелище, на котором было просто удивительное. Я әрине балет бұл жүйкесі жұға адамларға арналмаған. Өткені осы балет көрінісінде кейбір сәттері өте қызықты болса, кейбір сәттері өте қорқынышты болған екен. Ал бұл қандай сәттер біздің келесі айдарымыздан тамашалайсыздар. Воздушный балет не для слабонервных. В рамках Альпийского фестиваля «Космо-джаз» артисты компании «Нео» превратили плотину на швейцарском озере Эмосон в сцену. Восхититься пластичными движениями бесстрашных танцоров и акробатов на отвесной стене пришли тысячи зрителей. Их самих не испугал двухчасовой горный подъем к местному выступлению на высоту в 2200 метров над уровнем моря. 10-й фестиваль «Космо-джаз» проходит в Шамоне в долине Триан. Приключенческий дух, величественные виды и музыку попытались объединить организаторы и на этот раз. 76 метров над землей – вот что самое трудное. На всякий случай каждый артист обвязан двумя веревками со специальным креплением длиной 200 метров. Құрметті көрермендер, егер де сіз тума туысқандарыңызды туған күнімен құттықтағыңыз келсе, біздің арнамызға хабарлассаңыз болады. Ол үшін 933-433 телефон нөмірін теріп, өз құттықтауыңызды қалдырсаңыз болады. Да, отправляйте свои видео поздравления родным, близким, друзьям и знакомым. Им будет очень приятно. Ну а на этом наша утренняя программа подошла к концу. Уважаемые телезрители, благодарим вас за то, что все это время вы были с нами. Пусть этот день принесет вам много хороших вестей. Құрметті көрермендер, осымен арайлы таң бағдарламасына берілген уақыт өкінішке орай өз мәресіне келіп жетті. Көріскенше күн жақсағайын. Спонсор программы – компания «Промебель». Мебель для вашего комфорта.